бүгінгі саннан көретіндеріңіз. Ресей мемлекеттік думасының вице-спикері Петр Толстойдың айтуынша, Алматы орыстардың қаласы болған екен. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата – это город верный. Наша русская крепость казачья. Жоғарғы сот кеңсесіндегі азаматтарды қабылдайтын орында отыратын орындық та жоқ. Мы все тут больные, нам даже негде сесть, понимаете? Саяси тұтқын Айгерім Тілеужанның түрмедегі жағдайы нашарлап барады. Айгерім неше рет ауырды. Бәріміз петиция жасап жүрген сайт жеке тұлғаның елігінде болып шықты. Кімнің дейсіздер ме? Қазір айтамын. Ассалаумағалейкум, қасқыр мінез қазағым, Назарда Жан Ахмадиев ұлдарыңыз. Шыны керек, мен студия ашып, қазақ бұзғы жобасын түсірмегенде сіздерге аш ақиқатты жеткізе алмас едім. Мойындайықшы, қазір медиа жаһандану заманы, қолыңызда камераңыз болса, талай белесті бағындыруға болады. Ол үшін міндетті түрде журналистика мамандығын игерудің қажеті жоқ. Тек өзіңіздің өнеріңізді, күнделікті өміріңізді, жеке хоббиіңізді түсіріп, оны Бусти сервисіне жариялаңыз. Бустидің тағы бір ерекшелігі бұл сервистен контент жариялау арқылы ақша табуға болады. Қалай дейсіз бе? Айтайын, сіз ерекше авторлық контент жариялайсыз. Ал Бустидегі жазылушыларыңыз әр түрлі деңгейдегі жазылым не бір реттік донат арқылы алғысын ақшамен жеткізеді. Ол жерде контентіңіздің YouTube-та жарияланбаған сәттерімен бөлісуге, немесе енді шығу тез материалыңызды алдын ала бөлісіп қоюыңызға болады. Жаңадан шығып келе жатқан таланттар үшін бұл ерекше мүмкіндік деп ойлаймын. Бустидің интерфейсі де өте қолайлы, сіз жабық Telegram чатын ашуға, тек таңдаулы көрермен үшін стрим өткізуге болады, контент үшін берілген ақшаны кез келген уақытта шешіп ала аласыз. Сервис комиссиясы небәрі 10%. Олай болса, Бустиге қош келдіңіз. Сілтемелер сипаттамада. Бустиге тіркеліп, бәріміз бай болайық. Енді жаңалықтарға көшсек. Орыс досың болса, айбалтан қасыңда болсын деп бекер айтпаған атам қазақ. Неге десеңіз, жолаушы таситын пойызда түсірілген мына бір видеоға назар аударыңыздаршы. Тек ескертемін, видеода әр қазақтың ар намысына тиетін бейәдеп сөздер бар. Бүгін 16-летняя девушка говорит. Украина! Вы меня неправильно поняли. Мы просто пошутили. Вот, вот вы кто! Если ты пошла, иди, сука, до конца! Иди до конца! Добей до конца! Добей, сука, не трогай эту девочку! Заткнись! Не трогай эту девочку! Добей! Добей до конца! Ты чё? Хватит снимать мою маму! Аудио, видео, съемка, говорю. Да, у меня тоже есть, не переживай. Да как ты пошутила? Ты шажала. Скажи. Останьтесь, кот, посади меня, он послушай. Она должна запомнить, что так разговаривать, даже в шутку, по-казахски, когда заходит русская женщина, так нельзя! Иди отсюда, казахи, ты будешь на ебаной, ничего себе! Вот это зря. Ну вот это зря. Бұл Ресейде емес, бұл елімізде болып жатқан жағдай. Бұл әйел мейлі ішіп алып айтса да, шегіп алып айтса да, ойындағысын сыртқа шығарып отыр. Оған қоса бізді ұлтшылдар деп айыптағанын айтамда, онда бізді айыптайтын ресейліктердің мемлекеттік думасының вице-спикері Петр Толстойдың Комсомольская правда радиосының эфирінде айтқан мына сандырағын тыңдаңыздаршы. Если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают. Даже с Казахстаном, вы считаете? Ну, конечно. Почему? Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь повнимательнее. Нет, я знаю Казахстан, я объездил вообще все СНГ очень ну, подробно. Тем более. Я знаю, да. Но это же обычное, ну, как бы, так зреет национальное государство. Да-да, только знаете, я против чего? Чтобы они заставляли русских учительниц в Павлодаре извиняться, когда те говорят, что это русские построили этот город. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата – это город верный. Наша русская крепость казачья. И вот эта вот история, она важна для национального самосознания. А выдумывать историю не надо.
для того, чтобы отделиться от России, отмежеваться. И даже если ты продал всю землю Китаю, а все недра англичанам, все равно не надо. Надо быть с соседями в хороших отношениях. Толстой деген фамилиядан садаға кеткір Петрдің қазақ пен казақ ұлтын шатастырғаны сұмдық енді. Алло, Петр, сен депутаттыққа дейін журналист болыпсың, бірақ сен журналист емес, сен пропагандистсің. Өз халқыңның түсіп кеткен рухын қазаққа тиісу арқылы көтергін келгенін сұхбаттан ақ байқалып тұр. Өздерің Киев Рустен бөлініп шығып, сол атты өздерін алып отау құрып шыққансыңдар. Бізге бірдеңе демес бұрын қара шаңыраққа ие болып отырған туыстарын Украина мен ара қатынастарыңды реттеп алыңдар. Өз ақылымыз өзімізге жетеді, ішкі ісімізге араласпаңдар. Кім қай тілде сөйлейді, мемлекетіміз ішкі саясатта қандай ұстанымда болады, ол біздің проблема. Шатақтарың болмасын, аулақ жүр, арбар бойына. Ал енді біздің биліктегілер не дейді? Әрине ештеңе демейді. Оған мысал мәжіліс спикері Мәулен Әшімбаевтың айтқан жауабы. Құрсын бұны жауап деп айтуға келмейді ау бірақ. Депутаттың айтқанына келетін болсақ, мен енді оны әріптестерімнен естідім, бірақ өзім тыңдаған жоқпын. Сондықтан енді ол мен тыңдап көрейін, ол айтып жатқан әңгімелерін естейік, бірақ енді бұл жалпы бұл жердегі мәселе, бұл енді мемлекеттік думаны емес, бір жеке адамның пікірі деп қарастыру керек. Сол себепті егер де мен танысайын, әріптестерімнен естідім, бірақ енді мына детальдарын біліп көрейік, содан кейін жауабымызды береміз. Шыны керек, шыдап-шыдап болдық қой. Шыдамның да шегі бар. Кім көрінген қазақ туралы аузына келгенін құса берсе, басымызға шығып тыша берсе, қарап отыра береміз бе? Байқасаңыздар, Толстой мен жаңағы пойыздағы қатын сияқты қазақты малғынға теңеп, кемсітіп, қорлайтында қаптап кетті. Оған етіміз де үйреніп алды. Сонда біздің ұлттық намысымыз қайда қалды? Осыларды қырақат қазақты ғайбаттап, ертесінде түк болмағанда кешірім сұрай салады. Жалпы, осындайларға қандай жаза қолданған дұрыс деп ойлайсыздар? Төменде пікір жазып кетіңіздер. Мен оқимын. Жаза демекші қылмыскерлердің тағдырын шешетін сөт төрағаларының кабинеті қандай болады? Әрине, қымбат әрі таза ағаштан жасалған жиһаздар, құрысталдар, қысқасы қожа рожа целый дом дейсің ғой. Ал енді жоғары соттың қарапайым қазақтарды қабылдауға арнап салған бөлмесін қараңыздар. Мы все тут больные, нам даже негде сесть, понимаете? Здесь куча вот свободного места, вот посмотрите, сколько здесь квадратов. Почему-то мы не можем туда пройти и свободно написать заявление, сидеть, дожидаться. Почему-то не созданы условия, и это в Верховном суде. Почему в любом другом районном суде, например, города Алматы, есть условия, чтобы посетитель мог прийти, спокойно сесть, написать заявление, то есть реализовать свое конституционное право. А здесь почему-то нет. Посмотрите, вот работает один сотрудник канцелярии, который бегает туда-сюда, туда-сюда бегает. Здесь толпа собралась. У меня сейчас уже кружится голова, потому что здесь нет воздуха, нечем дышать вообще. Вот, называется стенд информационный. Здесь вообще ничего нет, это просто издевательство. Өздері отыратын бөлмеге ақшаны аямай, құдай-ау енді келушілер отыратын бір орындық жасай салмап па? Әлде орындықтарға бөлінген ақшаны жеп қойды ма? Мүмкін бұлар қарапайым қазақтарды өздерінен төмен санайды ма? Қалай ойлайсыздар? Төмендеп пікір жазуды ұмытпаңыздар. Мен оқимын. Айтпақшы, қазір бәріміз петиция жариялау арқылы әділдікке қол жеткіземіз деп мәз болып жүрміз. Ерінбей жаңағы петиция сайтына кіріп, ойбай, утилизборды алып тастасын, ойбай, сағатты ауыстырсын деп дауыс беріп, қол қойып жүрсек, бұл сайт жеке тұлғаға тәуелді екен ғой. Дәлірек айтқанда петиция жарияланатын ePetitia сайты BTS Digital акционерлік қоғамына тиесілі. Ал BTS Digital бұл олигарх Александр Машкевичтің компаниясы. Ал керек болса, енді ойлаңыздаршы, біздің берген 50 мың дауысты қабылдау қабылдамауды Машкевич шешет, бәсе біздің билік қалайша петиция жариялауға жол беріп қалды десем, бұл сайтта өздерінің қарауында екен ғой. Петиция арқылы әділдікке жетеміз деп үміттенбей қойыңыздар. Біздің елде бәрі кино, бәрі театр. Арамызда шынмен петиция сайтына кіріп, дауыс беріп жүргендер бар ма? Бар болсаңыздар, төменде пікір жазыңыздар. Көрейік қаншамызды петиция деген бәлеге алдап кеткенін қу биліктің.
Білетін шығарсыздар қазіргі таңда. Менімен бірге жұмыс істеген әріптесім Айгерім Тілеужан жазықсыз абақтыда жатыр. Ал негізінде Айгерім шіріген қоғамдағы ақиқатты ашып көрсетті, саяси көзқарасы мен ұстанымын білдірді. Қанды қаңтар оқиғасына кінәлілердің атын атады. Ақырында өзі қудаланды, қамалды. Соның өзінде түрме әкімшілігі Айгерімнің ауырып жатқанын біле тұра, қажетті медициналық көмек көрсетпей отыр. Бұл туралы батыр қыздың анасы Шекерхан Мырзаханова мәлімдеді. Құрбымыз, досымыз Айгерімнің жағдайы қандай, соңғы кезде ауырып жатыр деген жаңалықтар естіп жатамыз. Таңғырып айта беріңіз. Иә, Айгерім неше рет ауырды, бірақ грецке әкеліп оны қаратты, ақырғы рез осы тісіне байланысты. Үш ай әкелмей қойды ғой тісіне байланысты, жеті рез әкеліп, ақырғы тісін салатын кезде оны Айгерімді әкелмей қойды. Енді жұма күні әкелді. Бірақтан жұма күні әкелгенменен бұрынғы тісін протезі келмей қалған Айгерімнің, өйткені ана иектерінің түгелі ыдырап кеткен орнынан. Енді уақытша протез салынды оған. Енді оған уақытша ғана салынғаннан кейін оған негізге бүгін дүйсенбі күні сағат 11-де профессорға әкелу керек болған соның тісін қайтадан көрсету үшін. Бірақ ол әлі, мен ойлаймын, әлі орындалған жоқ. Тиісті медициналық көмек көрсетілмеуінің салдарынан Айгерімнің өміріне қауіп төніп тұр. Тәуелсіз Қазақстан түрмесінде қаза тапқан Дулат Ағаділдің, азаптаудан азып-тозып түрмеден шығып көз жұмған Арон Атабектің тағдыры, олардың жақындарының, қазақ жұртының қаралы қайғысы әлі ұмытылған жоқ. Соның қайталануын қаласа, мұндай билікті кім дейміз? Қаңтар қырғынында мемлекеттің басшылықтың оқ атқызуы салдарынан қыршынынан қиылған жастардың, жараланғандар мен марқұмдардың жазықсыз сотталушының соңы әлі бітпеді. Қаншама ананың жүрегі ауырды, жүйкесі тозды, көз жасы төгілді. Кейбірін қайғы жеңді, қара жер қойнын алды. Олардың жұбатқан кім бар? Керісінше, аруақтарды жалалы соттың үкімімен қаралады. Бұл зорлық-зомбылық қашанға дейін жалғаса бермек, а? Бірақ билікке айттың не, айтпадың не, бәрібір қалай болғанда да Айгерім мен Думанға бостандық жаса қазақ.